Көкнар 2016 шарасының аясында Ордабасы ішкі істер бөлімінің қызметкерлері Шұбарсу елді мекенінің көшелерінің бірінде Hyundai Sonata көлігінің жүргізушісін тоқтатқан. Темір тұлпарды тексеру барысында автокөлігін қарау кезінде 3 сіріңке қорапқа салынған айрықша есеппен көк түсті есірткі затына ұқсас зат тәркілеп алынды. Сот криминалистикалық сараптаманың қорытындысы бойынша 8 грамнан астам марихуана зат шыққаны анықталды. Қазір Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы бойынша іс қозғалды. Сотқа дейінгі тексеру шаралары өтіп жатыр. Осы жылдың 21 мамыр күні Түркістан қаласының ішкі істер басқармасына 48 жастағы жергілікті тұрғын арыз шағыммен келген. Жәбірленушінің айтуынша, белгісіз азаматтар оның үйінің ауласына кіріп, 20 000 теңге көлеміндегі самауырынды ұрлаған. Жедел іздеу шара барысында Түркістан қаласының ішкі істер басқармасының қызметкерлері күдіктіні ұстаған. Ол 1983 жылғы Қызылорда облысының тұрғыны. Қазірде ол ұрлық жасағанын мойындап отыр. Тергеу барысында осы сыйысында азамат Түркістан қаласының аумағында бірнеше рет осында үй ұрлықтарын жасалған анықталып, оған оның іс-әрекеттері Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188 бабы 2 бөлігімен сараланып, оған қылмыстық процессуалдық кодекстің 128 бабына сәйкес күзетпен ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Жалпы шығынның көлемі 200 000 теңгеден асқан. Күдікті қамауға алынып, қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалып, тергеу тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Ағымдағы жылдың 23 және 25 мамыр күндері облыстың полиция бөлімі қауіпсіз жол шарасын ұйымдастырды. Акцияның басты мақсаты жол қауіпсіздігін сақтау және алдын алу. Осы шара өткізу кезінде жергілікті полиция қызметкерлері күшейтілген күн тәртібіне қызмет атқаруға көшірілді. Жаңағы жергілікті жолдардың барлығында жол патрульдік полиция нарядтары бекеттері Екі күнге созылған шара аясында тәртіп сақшылар 2042 жол ережесін бұзушыларды тіркеген. Сонымен қатар 26 масан күйде көлік басқарғандар да полиция құрығына түсті. Сондай-ақ 66 қоғамдық көлік жүргізушісіне де хаттама толтырылды. Мына 23-нен рет жүріп атқаны дұрыс. Жолаушылардан водительден документтен десін бар орында. Бар документтерді жүргені дұрыс. Бұдан бөлек түрлі жол ережесін бұзушылар тіркеліп, әкімшілік жазаға тартылды. Полиция қызметкерлері темір тұлпарды тізгіндегендерге жолда тәртіпті бұзбай, сақ болуды ескертті.